Саламатсыздар ма. Біз бүгін сөйлеу мүшелеріне талдау деген талдаумен танысып жатырмыз. Бұл талдау 5 балл береді. Сосын алдағы уақытта ТЖВ-да кездеседі, сондықтан жақсылап түсініп алған дұрыс. Сөйлеу мүшесі екіге бөлінеді, тұрлаулы және тұрлаусыз деп. Жалпы сөйлеу мүшесі деген не? Сөйлеу мүшесі дегеніміз ол сөйлемнің ішінде тұрады, белгілі бір сұраққа жауап береді және мағынасы болады. Сөйлеу мүшесі болмайтын да сөздер бар. Олар шылау сөздер, мысалы, да, де, мен, бен, пен деген. Себебі оларға сұрақ қойылмайды, сосын олардың мағынасы жоқ. Сонымен сөйлеу мүшесі екіге бөлінеді екен. Енді тұрлаусыз мүшелердің астын біз осылай иреңдетіп сызамыз. Тұрлаусыз мүшелер ауыса береді олар. Тұрлаусыз дегеннің өзі бір орында тұрмайды деген мағынаны береді ғой. Келесі. Тұрлаулы мүше бізде екеу. Бастауыш және баяндауыш. Бастауыштың астын бір рет сызамыз, баяндауыштың астын екі рет сызамыз. Бастауыштың сұрағы кім, не, кімдер, нелер, кімі, несі, кімің, нең. Баяндаушының сұрағы не істеді, не қылды, қайтты деген. Яғни бастауыш көбіне зат есімнен болады, баяндауыш етістіктен болады. Енді мысалы бізге мынандай сөйлем берілсін. Самат мектепке келді деген сөйлем. Біз бірінші балды алу үшін баяндаушты табуымыз керек. Міне баяндаушты табу үшін қимылды табамыз. Не істеді, не қылды, келді. Дұрыс. Енді осы қимылдың иесін табамыз. Қимылдың иесін тапқанымыз үшін екінші балл беріледі. Қимылдың иесі Самат. Міне, Самат келді. Үстіне сұрағын жазамыз. Кім? Мына жерде не қылды? Қысқартып жаздым ғой. Одан кейін тұрлаусыз мүше. Қайда? Мектепке. Міне, астын иреңдетіп сызып қоямыз. Жалпы тұрлаусыз мүшелер бастауыштың алдында да тұруы мүмкін, соңында да тұруы мүмкін, олардың тұрақты орны болмайды. Енді мына бастауыш пен баяндауыштың тұрлаулы деп айталатын себебі олар міндетті түрде сөйлемде болады, көбіне баяндауыш соңында кездеседі. Енді бірінші балды алу үшін бастауышты табады, екінші балды алу үшін баяндауышты табады, үшінші балды алу үшін тұрлаусыз мүшені табады, төртінші балды алу үшін сұрақтары дұрыс болу керек. Енді бесінші балды алу үшін осы сөздерді бір бірімен байланыстыру керек. Келді. Кім келді? Самат келді. Келді. Қайда келді? Мектепке келді. Так. Сосын үшінші күрделі байланыс түрі бар. Ол былай міне. Самат мектепке келді. Міне сонымен балалар сөйлем мүшелеріне талдауды осылайша біліп 5 балын алады.